Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде IT News бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздан Tesla автопилотымен өсімдікке ұқсас ұруы туралы білетін боламыз. Сонымен бірге Casper Glow атты қолайсыздық тудырмайтын жарық шамдармен танысамыз. Өздеріңізбен бірге Ернар Тайжан, бастайық. Tesla жүргізушінің басқаруынсыз өз бетінше жолға шығып, жүре береді. Алайда функция әлі күнге дейін бақылау сатысында. Компания арнайы жүйені жүргізушілерге үлкен жолдарда және тек ашық ауа райында ғана қосуға кеңес береді. Дегенмен жүргізушіге бұл жүйеге толық сенуіне болмайды. Көлік жүргізу барысында әрқашан басқаруды өзі қолға алуға дайын болуы керек. Көптеген жүргізушілерді автопилот жүйесі қатты қар жауғанда, тұманды ауа райында қалай жұмыс істейтіні қызықтырады. Жүйеге қауіпті эксперимент жасалып, бұл сұраққа жауап берілді. Tesla Model 3 автопилотын қалың қарда сынау Канадалық Квебек провинциясының жолдарында жүргізілді. Боран өте күшті болғандықтан жол белгілері көрінбеді және камераларды шолуға мүмкін болмады. Автокөлік иесі автопилотты қосып, өзі басқаруды кез келген уақытта қолға алуға дайын болды. Анықталғандай, қар жағдайында жүргізуші өзі жиі көлікті басқаруына тура келді. Жолдың кейбір бөліктерінде автопилот өте жақсы жұмыс істеді. Алайда кейде автомобиль қар құрсауынан алдыңғы камераның көрінуі нашарлауына байланысты таңбаны анықтай алмады. Сынақ қорытындысында қазіргі уақытта жүйе қолайсыз жағдайларда жұмыс істеуге дайын емес екенін көрсетті. В 2014 жылы Генуадағы итальяндық ғылыми зерттеу орталығының өнертапқыштар командасы плентоид ағашын жасады. Оны толығымен 3D принтерде басып шығарып, температураны, ылғалдықты өлшеу және химиялық заттарды тану үшін датчиктермен жабдықтаған. Бірнеше жылдан кейін команда тағы бір өнертабысы робот туралы айтып берді. Мұндай робот пайдалы болуы мүмкін, дегенмен робот жайлы қызықты болжамдар да бар. Робот өсімдік полиэтилен терефталат деп аталатын термопластикалық полимерден жасалған икемді түтікше. Ол көп энергия талап етпейді. Сондықтан оның жұмысы үшін 1,3 вольтты батарея жеткілікті. Түтікше иондардың жоғары құрамы бар сұйықтықпен толтырылған. Жұмыс жасауда энергия берілген кезде бұл иондар түтіктің төменгі бөлігіне тартылады және конструкцияны қысады. Қуат өшірілген кезде роботтың денесі қайтадан созылатын көрінеді. Өткен жылы Casper компаниясы иттерге арналған керуеттерден бастап, ворси жастықтарына дейін үйге қажетті заттар шығаратын мәлімдеді. Компания өнімдерінің сапасын арттырып, нарықта белсенділігін арттырды. Олар сондай-ақ NAP атты дүкенін ашты. Компания ұсынған соңғы өнім Smart Sham, немесе $89 жарық. Компанияның бас стратегиялық директоры Нил Парих ұйқыны жақсартуға әсер ететін Smart Sham Casper-дің басты миссиясының бөлігі деп санаған. Ұйқы үшін ыңғайлы және ақылды шамдардың бүгінде компанияның жемісті жұмыстарының бірі болса, Glow оның ерекше тартымды ете алатын бірнеше штрихтарын қосқан. Smart Sham-ды пайдалану өте жеңіл. Сіз оны жеңіл қимылмен сәл бұрап қосасыз. Содан кейін шам 45 минуттық уақыт ішінде жарық дәрежесін бәсеңдетеді. Бас директор Джефф Чапин айтқандай, ол күн батуын имитациялайды және сізге тез ұйықтап кетуіңізге көмектеседі. Сонымен IT әлем және технология саласындағы жаңалықтар легі осындай болды. Бағдарламамызды әдеттегідей abctv.kz сайтынан және YouTube желісінен көре аласыздар. Бізбен бірге болыңыздар.